Бүгін Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаев видеоконференция арқылы азаматтарды қабылдады. Аймақ басшысы халық үніне құлақ асып, көтерген мәселелеріне жауап берді. Жұртшылықтың басым бөлігін инфрақұрылымды дамыту, әлеуметтік нысандарды жөндеу, ауыл аймақты көркейту сынды сұрақтар толғандырады. Шу ауданнан онлайн бейне байланысқа шыққан күйші композитор Әбдімомын Желдібаев мәдениет саласының дамуына алаңдаушылық білдірді. Өйткені ауданның бірқатар елді мекендеріндегі ауылдық клубтар апатты жағдайда. Ал мәдениет үйлері талапқа сай жұмыс істемейді. Аймақ басшысы композитордың көтерген мәселесі ерекше назар аударуды қажет ететінін атап өтті. Мәселен, биылғы жылы Абай ауылында 100 орындық клуб, Шу ауданындағы мәдениет үйі жөнделіп жатыр. Сондай-ақ Қостөбе ауылындағы мәдениет үйін газдандыру жұмыстары жүргізілуде. Ал Қонаев ауылына мәдениет үйін салу бойынша жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Оған қоса Ақсу және Далағайнар ауылдарына клуб соғу жоспарланып отыр. Бердібек Сапарбаев Төлебе кентінде мәдениет, шығармашылық және білім беруді дамыту жобасы аясында үлкен орталық салынып жатқанын атап өтті. Сарысу ауданының тұрғыны Айтуған Рыспанов Арыстан кентінен Түркістан облысына апаратын жолға асфальт төсеу бойынша өтініш білдірді. Қазіргі таңда аталған торапқа жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында бөлінген қаражат есебінен қиыршық тас төселген. Өз кезегінде облыс әкімі ардагердің өтініші жауапсыз қалмайтынын жеткізді. Ал Байзақтық Мақын Төлеуғалиева аймақ басшысына Қостөбе ауылындағы орта мектепте акт залы мен спорт залдарының құрылысына қатысты мәселені тез арада шешкені үшін алғысын білдірді. Дегенмен тұрғын шатырдың тым жұқа болуына байланысты құрылысшылардың еңбегі зая кете ме деп алаңдайтын көрінеді. Қарашаның сөзіне құлақ асқан Бердібек Сапарбаев аудан әкіміне және құрылыс бөліміне түйткілді зерттеп, дұрыс шешім қабылдауға тапсырма берді. 2017 жылы Тараз қаласының тұрғыны Жамбыл Бекеев нәтижелі жұмыспен қамту және еңбек кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша өтеусіз грант алып, жеке кәсібін ашқан. Бүгінгі күні аяқ киім тігумен айналысатын кәсіпкер өз бизнесін кеңейту мақсатында қолдау көрсету сұрады. Өз кезегінде облыс әкімі жауаптыларға қандай қолдау көрсетуге болатындығын қарастыруды тапсырды. Жиын соңында аймақ басшысы өтініш берушілердің барлық мәселелері жан-жақты сарапталып, нақты шешімдер қабылданатындығына сендірді. Фарида Сейілханқызы, Ахан Әбілқайыр, Азат Байтемір, 77 News.